Қала күні қарсаңында қала әкімінің орынбасары жаңа туған сәбилердің отбасына туу туралы куәліктерін салтанатты түрде табыстады. Нәрестелердің аналары да назардан тыс қалмады, оларға да бағалы сыйлықтар табыс етілді. Баланың дүниеге келуі әр отбасының өміріндегі маңызды оқиғалардың бірі. Ерекше күнді одан да әдемі ету үшін қалалық әкімдік жаңа туған нәрестелердің отбасыларына туу туралы куәліктерді салтанатты түрде табыстау рәсімін ұйымдастырды. Игі шара алда келе жатқан мерейлі мерекемен байланысты. Бүгінгі іс-шарамыз бұл қала күні қарсаңында осындай дүниеге келіп жатқан Тараз қаласының ең жас тұрғындарын құттықтап арнайы келдік. Ана болу бақытын бірінші рет сезінген Айдана үшін бүгін маңызды күн. Алғашқы сәбиін қолына алып бауырына басқан ол көрсетілген құрметке дән риза. Тараз қаласының әкімділігіне шын алғысымды айтамын. Бізге осында ұйымдастырып жатқанына, осында бізге қуаныш сыйлап жатқанына, таразымыз көрке берсін, таразымыз арғай өсе берсін. Сол үшін алғысым шексіз. Мерекеде босанған аналарға осылайша құрмет көрсетілді. Әдемі гүл шоқтары, құттықтау сөздері, жылы лебіздер. Бұл күн нәзік жандылардың жадында ұзаққа дейін қалары сөзсіз. Нұрсан Әбілқасым, Ернар Сатыбалды, 77 News.